Президент Нурсултан Назарбаев бүгін Біркен Араб Әмірліктерінің вице-президенті, премьер-министрі әрі Дубай Әмірлігінің билеушісі Шейх Мухаммед бен Рашид әл Мактуммен кездесті. Келіссөз барысында тараптар екел арасындағы ынтымақтастықтың қазіргі ахуалы мен оны бұдан әрі дамыту жайын талқылады деп хабарлайды ақорданың баспасөз қызметі. Атап айтқанда сауда экономика, қаржы және инвестиция салаларындағы өзара іс-қимыл мәселелері қаралған. Мемлекет басшысы Дубай халықаралық қаржы орталығы мен Дубай шаһарының қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Президент Нурсултан Назарбаев қаржы орталығын құру және оны тиімді басқару тұрғысынан Біріккен Араб Әмірліктерімен тәжірибе алмасудың маңызын айтып, Дубай мен Астана халықаралық қаржы орталықтары арасында тығыз қарым-қатынас орнату қажеттігіне тоқталды. Дубай әмірлігінің билеушісі бұл бағытта іс-қимыл орнатуға толық дайын екенін жеткізді. Қазақстан президенті исламды қаржыландыру ісін дамытып, оны енгізуге айрықша үлес қосқаны үшін шейхқа алғыс білдірді. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне дайындықтың аяқталғанын, кейіннен көрме нысандары Астана халықаралық қаржы орталығының жұмысына пайдаланатынын айтты. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен Араб Әмірліктерінің премьер-министрін Астанадағы Экспо 2017 көрмесінің ашылуына шақырды.